Армысыздар, Ирбисели компаниясын тікелей эфирінде жаңалықтар. Сіздермен Айтмұхамбет Айғожа бүгін хабарымызда. Аймақ башысына заманауи мұз сарайларының жобалары ұсынылды. Құрылыс мерзімі белгілі болды. Тұрғындардың қолдауы көмектеспеді. Жұмыс орнында ішімдік ішкен Әлкей Марғұлан ауылының әкімін жұмыстан шығарып жіберді. Ирбис көрермені Суворов зираты маңынан үлкен қоқыс орнын анықтаған. Толығырақ мобилді қосымшада. 2-1. Ақсу футбол клубы маусымындағы алғашқы жеңісін тойлады. Павлодар облысында қысқы спорт түрлерін дамытуға елеулі үлес қосатын екі кешен салынуы мүмкін. Бұл туралы облыс әкімі Асайым Байханов жобаны талқылау жиында мәлім етті. Зәулім ғимараттар құрылысының жобалары мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында жүзеге асырылмақ. Павлодар мен Екібастұздағы жаңа сарайлардың неге бәрі мұз екендігін Тархан Бекш біледі. Облыс орталығында қысқа олимпиадалық спорт түрлеріне арналған жаңа көп функционалды кешен салуды өткен жылы Павлодардағы жұмыс сапары кезінде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев тапсырған еді. Қазіргі таңда жоба дайындалып, хоккей, шорт-трек және конькимен жүгіру спортымен айналысуға арналған 20 мың шаршы метрлік мұз сарайы бой көтерілмек. Авторлардың сөзіне сүйенсе, бір дегенде ішінде 3000 адам коньки тебу мүмкіндігіне ие болмақ. 7000 көрерменге арналған Астанадағы алау мұз сарайы ішінде жарыстарда тек 2000 адамнан жинау мүмкін болды. Қалған уақытта секторлар бос тұрады. Оған қанша қуат жұмсалады. Сондықтан мұндай қателіктерді қайталамау үшін. Біздегі үлкен сарай тек 500 көрерменге арналған. Қалған аумақтың барлығы бірнеше спорт түрлерін қамтуға жабдықталады. Жоба мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында жүзеге асырылмақ. Қазір инвесторлармен келіссөз жүргізілуде. Павлодардағы жаңа мұз сарайы құрылысына Назарбаев көшесінің бойындағы Достық мөлтек ауданындағы жер телімі таңдалды. Бір адамның өзі қазір бір көлікпен келеді. Сондықтан спорт кешеніне жарысқа барлығы барғанда кептеліс болмау үшін ғимарат қаланың шетінде бой көтеру керек. Бұл әлемдік және республикалық тәжірибеде бар. Алматы, Семейдегі ареналардың өзі қалаға кіреберісте. Сондықтан бұл жер телімін таңдалғаны орында. Бұдан бөлек Екібастұз қаласында да 7500 шаршы метрлік мұз сарайын салу жоспарлануда. Қос ғимарат өңірлік спорт дамуын жандандыра түсері анық. Сондықтан салынатын сарайлардың неге бәрі мұз екендігіне ешкімнің күмәні болмау керек. Аймақ басшысы жобаларға қатысты толықтыруларды 15 сәуірге дейін ұсынуды тапсырды. Тархан Бекешев, Ирбис телекомпаниясы. Әлкей Марғұлан ауылының тұрғындары өздері сайлаған әкімді лауазымда қалдыруды талап етуде. Естеріңізге салсақ, Бауыржан Бостаевты жұмыста алкогольді күйде ұстаған. Этика бойынша кеңесте шенеунікті жұмыстан шығаруға кеңес берді. Алайда ауыл тұрғындары бұл шешіммен келіспейді. Естеріңізге салсақ, этика бойынша кеңесте Әлкей Марғұлан ауылының әкімі алкогольді жылыну үшін ішкені туралы айтты. Жағдай наурыз айының ортасында орын алды. Сол кезде шенеуніктер су басу аймақтарында жұмыс істеген. Этика бойынша кеңесте әкімге келесі жолы шай ішу керектігі айтылып, лауазымнан босату қажеттілігі айтылды. Жиында ауыл тұрғындары жазған хатты оқылды. Алайда онда адамдардың ойын негізге алмады. Қазір олар өз әкімдерін лауазымда қалдыруды талап етуде. Уақыт өте келе оны түнгі уақытта жұмыстан кейін шақырып алды. Бір комиссия келді деді. Алып кетіп, ішімдікке тексерді. Біздің ойымша оны біреулер жұмыстан алып тастамақшы болған. Ауыл тұрғындары бір кісідей. Әлкей Марғұлан ауылындағы әкімдікке барып, қазіргі әкімді қорғады. Бауыржан Бостаев лауазымға 2 ай бұрын келген. Ауылдықтар осы қысқа уақытта оның жұмысының жемісін көрдік дейді. 2 айдың ішінде ол бұрынғы әкім 3 жылда орындамаған жұмысты атқарып шықты. Біз хат үстінде өз ойымызды қарастырыңдар дедік. Жұмыс орнында оны мас күйінде бірде-бір рет көрмедік. Сол себепті оған түсіністікпен қарауды сұраймыз. Ауылымыз да дамып келеді. Ауыл тұрғындары бірлесіп, Екібастұз әкімі Аян Бейсекинге хат жолдады. Онда Бауыржан Бостаевқа қатысты жұмыстан шығарудан бөлек басқа шара қолдануды сұрайды. Қазір ол құжатқа 150 адам қол қойған. Айтмұхамбет Айғожа, Артем Клеван, Станислав Кекин, Ирбис телекомпаниясы. Соған қарамастан, бүгін Павлодар облысындағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік істер бойынша агенттігі Бауыржан Бостаев қызметінен босатылғанын мәлімдеді. Екібастұз қаласының әкімі Аян Бейсекин тәртіптік жаза тағайындады.
Павлодар қаласы таңертең түтіннің астында қалды. Қалалықтар бірден себебін сұрай бастаған болатын. Төтеншеліктер жағдайға түсініктеме берді. Әлеуметтік желі жаңалықтарынан көрейік. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Керемет Сантех, сантехника дүкені. Әрқашан пайдалы және ыңғайлы. Павлодар қаласының оңтүстік ауданы Усолка өзен алқабының ашық аумағында құрғақ шөптің жану орын алды деп хабарлайды Павлодар облысының төтенше жағдайлар департаменті. Жалын аумағы шамамен 25 гектарды құрады. Өрт сөндіруге көлік бара алмағандықтан төтенше жағдайлар қызметкерлері жалын ошағына жаяу барып сөндіруге мәжбүр болды. Белгілі болғандай отты абайсыз қолдану салдарынан шыққан. Сәуірдің 15-і күні қалалық сенбілікке қатысасыз ба? Бүгін павлодарлықтардан осылай сұраған едік. Дербес телеарнасының ресми парақшасындағы оқырмандар бұл тарапта аса белсенділік танытпады. Алайда сіз де өз ойыңызды қалдыра аласыз. Ал ол үшін біздің барлық ғаламтордағы парақшаларға жазылып, бүкіл хабарлар мен жаңалықтарды онлайн режимде көре аласыз. Ең бастысы, тіркеліп отыруды ұмытпаңыздар. Дербес телеарнасы барлық әлеуметтік желіде бар және сайтта онлайн көрсетім қарастырылған. Әлемнің кез келген жерінен қарауға болады. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Керемет Сантех, сантехника дүкені. Әрқашан пайдалы және ыңғайлы. Көктем жөндеу жұмыстарын жүргізетін уақыт келді. Керемет Сантех дүкенімен жөндеу оңай және ыңғайлы болады. Әсіресе сіз үшін жуыну мен дәретхана бөлмелеріне қажеттінің бәрі. Жиһаздардың шомылу бөлмесіне арналған аксессуарлардың үлкен таңдауы бар. Барлық тауарларды Керемет Сантех дүкенінен сатып алуға болады. Целковский көшесі 24. 30%-ға дейін жеңілдікпен сізді күтеді. Павлодардағы коммуналдық мәселелер әрдайым көрермендердің де жіті назарында, және кейбір тұрғындар оларды бедеге түсіріп арнайдарымызға жіберіп жатады. Кезекті топтама шағын үзілістен кейін қазір жарнама. Махмутов атындағы Павлодар қаласының трамвай басқармасы акционерлік қоғамына қажет мамандар, электрослесарьлер, өндірістік техникалық бөлім инженері, автокөлік жөндеуші, күрделі құрылыс бөлімнің басқарушысы, байланыс желісінің электромаманы, жетекші қосалқы станциялар учаскесінің бастығы, өнеркәсіптік электроника технигі, медициналық сараптама медбикесі, еңбекті қорғау және қауіпсіздік инженері. Байланыс телефоны 8-7182-33-38-10, ұялы телефон 8-701-921-26-46, 8-777-462-29-69. Астық ПВ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жас, болашағы зор ауыл қыраушы кәсіп орын. Кәсіп орынның Тереңкөл ауданы Жаңбет ауылында және Железин ауданы Веселорощ ауылында орналасқан екі өндірістік кешені бар. Кәсіп орын қызметінің өсуі мен кеңеюіне байланысты біз жас, перспективті кадрларды үнемі іздестірудеміз. Біз бір орында тұрмай, қарқынды дамып келеміз. Біздің топ-менеджерлеріміз кәсіп орын қызметінің жақсарту тұрғысынан жаңа бағыттарды үнемі іздеуде. Өндіріс жаңашылдары әрқашан өз тәжірибесімен бөліседі. Кәсіп орын өскен сайын жалақымыз да өседі. Қазіргі уақытта келесі мамандар, бас мал дәрігері, мал дәрігері, ауыл шаруашылығы өндірісінің тракторшы машинистері, мал өсірушілер және машина мен сау операторлары қажет. Бізбен жұмыс істеу артықшылықтары. Бірінші күннен бастап ресми жұмысқа орналасу, бәсекеге қабілетті жалақы, толық әлеуметтік пакет және барлық процестер әлемдік стандарттарға сәйкес автоматтандырылған кешенде жұмыс тәжірибесін жинақтайсыз. Басқа өңірлерден келгендерге тұрғын үй және жұмыс орнына корпоративтік көлікпен тасымалдауға кепілдік береміз. Сондай-ақ кәсіпорын ішінде кәсіби даму мүмкіндігі бар. Егер сіздің мамандығыңыз ауыл шаруашылығы және экономика саласы бағытында болса, біз сізді асыға күтеміз.
Сапалы аяқ кейм алғыныз келсе, қыруар қаражат жұмсаудың қажеті жоқ. Паладарықтар, бұл сөздің дәлелі ретінде Беларусь жәрменкесінде көз жеткізуде. Бүгінде шетелді қонақтар жаңа тауарлармен қайта оралды. Сәнді әрі қол жетімді аяқ кейімдерді сәуірдің 9-на дейін сатып алуға болады. Топтамада күртешелер де бар. Беларусь жәрменкесі бізге бірінші рет келіп отырған жоқ. Шетелді қонақтар бірнеше жыл көлемінде павлодарлықтарға маусымдық киімдерді ұсынып келеді. Бұл жолы топтамада аяқ киімдерден бөлек күртешілер де бар. Павлодарда Беларусь жәрменкесі өтуде. Аяқ киімдер таза табиғи материалдардан, ал табаны полиуретаннан жасалған. Мәселелі аяқтарда назардан тыс қалмайды. Біз сіздерді Павлодар қаласындағы Беларусь жәрменкесінде күтеміз. Аяқ киімнің барлық өлшемдері бар. Әйелдер 36-тан 42-ке дейін, ерлер 40-тан 49-ға дейін. Айтпақшы, бағалар да қол жетімді. Қыз келіншектерге арналған жұптар 11 мыңнан, ерлердікі 18 мың теңгеден басталады. Ал күртешілерге 30-дан 50%-ға дейін жеңілдік қарастырылған. Сіз кез келген маусымға арналған сыртқы киімді таңдай аласыз. Жәрменке бізге жиі келетініне қарамастан, қала тұрғындары Беларусь өнімдерін жаппай алып жатыр. Өйткені мұнда кез келген адам өзіне қолайлы модельді таба алады. Рет келіп отырмын. Бұған дейін аяқ киім алған едім, өте сапалы екен, әрі ыңғайлы. Бұл жолы басқа үлгісін сатып алмақпын. Қатты ұнады. Павлодарлықтар осы мүмкіндікті пайдаланып, арзан және сапалы аяқ киім күртеше сатып алады. Ниет білдірушілерге асығыңыздар дейміз. Жәрменке алтын бизнес орталығында, бұрынғы Аврора кинотеатрында жеңіс алаңы 25 мекен жайында орналасқан. Білікті қызметкерлер қала тұрғындарын таңғы 10-нан кешкі 7-ге дейін үзіліссіз және демалыс күндерінсіз күтеді. Бекбол Мырзахан, Азамат Айтхарин, Максим Носков, Ербес телекомпаниясы. Зейнетақы жинағы бар. Кей қазақстандық зейнеткерлер неге бірыңғай зейнетақы қорынан төлем алмайды? Мәселе бизнес шаңақтарында. Дархан Бекішев сараптама жасады. Сөз кезегі өзінде. Рахмет, әріптес, кеш шарық. 2018 жылға дейін қазақстандық зейнеткерлер мемлекеттік зейнетақымен жинақ қаражатынан төлемдер ала бастау үшін халыққа қызмет көрсету орталығына және бірыңғай зейнетақы қоры орталығына бөлек жүгінуге тиіс болатын. Осылайша көптеген азамат тек мемлекеттік зейнетақысын рәсімдеген дейді Нұр.кз порталы. Қазір ондай қиындықтар жоқ, сондықтан Қазақстан азаматы зейнетақыны екі түрінде ала бастау үшін енді тек халыққа қызмет көрсету орталығына жүгінуге тиіс. Айта кетейік, 2023 жылғы 1 наурыздағы жағдай бойынша зейнетақы қорынан берілетін орташа төлем 32.065 теңгені құрады. Сәуірдің 7-сі мен 9-ы аралығында 12 месяцев Павлодар құрылыс дүкенінде 50%-дық жеңілдіктер. Тауарларды 0012 жүйесі бойынша бөліп төлеуге болады. Артық және алғашқы төлем ақысыз жеңілдіктер де сақталады. Акция бойынша тауарлар 12 МВПВЛ Instagram парақшасында белгіленген. Құрылыс дүкені таңғы 9-дан кешкі сағат 8-ге дейін істейді, үзілістерсіз және демалыстарсыз. Жайымса көшесі 6. 12 месяцев құрылыс дүкенімен бірге армандарыңызды орындаңыздар. Мега сауда үйі керемет көңіл күй сыйлау үшін жеңілдіктер мен арнайы бонустар ұсынуда. Беларусь жиһаздарының жаңа түсімін өткізіп алмаңыздар. Дивандар, матрастар және төсек орындар. Заманауидан күнделікті қолданысқа ыңғайлылар да бар. Түрлі модельдерді 2 жылға бөліп төлеуге болады. Сонымен қатар облыс бойынша 150 шақырымға дейін уақытша тегін жеткізу жұмыс істейді. Сауда үйі Назарбаев даңғылы мен Торговая көшесінің қиылысында трамвай депосы аялдамасында орналасқан. Ральф Рингер еуропалық салоны сапалы аяқ киімдердің керемет сұрыпталымы мен танысуға шақырады. Өндіруші жоғары технологиялық табандарға ерекше мән беріп, тұрақты жайлылықты қамтамасыз етуге назар салады. Егер жаяу жүруді ұнатсаңыздар, Ральф Рингер аяқ киімдері сіздерге арналған. Ральф Рингер салондары Тұлпар сауда үйінде орналасқан 221-ші бутик, Артур 2-де 356-ші бутик және Ескі Цумдағы 22-ші бутикте орналасқан. Сонымен қатар Ақсу қаласындағы Агидель сауда үйіндегі 22-ші бутик бар. Әдемі шарлар мерекенің сәнін келтіреді, салтанаттың көркін келтіруде өз ісінің шеберлері. Айра дизайн шары нөмір 1 фирмасы көмектеседі. Ол Қамзин көшесі 70 мекен жайы бойынша орналасқан. Шығыс сауда үйіндегі нөмірі 11-ші бутик. Инстаграм парақшасына жазылыңыздар немесе 8-771-370-57-76 нөміріне хабарласыңыздар. Әдемі шарлар перзентханадан баланы шығарғанда мерекелік көңіл күй сыйлайды. Тегін жеткізу де ұсынылады. Фотозона мен баннерге 50%-дық жеңілдік бар. Фирма демалыстарсыз қызмет етеді.
Демалыс кезең жақындап келеді. Көптен күткен жазғы кезеңді қалай жақсы өткізу керектігі туралы қазірден бастап ойлану керек. Бұған Анара Компани ПВ туристік компаниясы көмектесуге дайын. Балдарлықтар Алакөлге барып ұмытылмас әсерге бөлене алады. Жаз мезгілінің рахатын сезініп, жылы суға түсіп, жағажайда жатып, барлық проблемаларды ұмытуға болады. Сонымен қатар Алакөл емдік қасиеттерімен де танымал. Емдік балшықтың бірнеше түрі сіздің денсаулығыңызға оң әсер етуі мүмкін. Тұрғыны 66 000 теңге. Сомаға барып келудің жол ақысы демалыс үйінде 5 күн тұру және күніне 3 рет тамақтану кіреді. Демалудың тиімді мүмкіндігін жіберіп алмаңыздар. Соңында валюта бағамына көз жүгіртейік. Павлодарлықтарда айырбастау пункттерінде 453 теңгеден доллар, евро 490 теңгеден, ал рубль 5 теңге 85 тиыннан сатылуда. Бүгінде осы, сөз кезегі өзіңізде, әріптес. Дархан Рахмет, хабарымызды жалғастырамыз. Екінші Павлодар ауданының тұрғындары 12-ші мектеп жанында жаяуларға арналған бағдаршам орнатуды сұрайды. Олардың сөзінше қадағалау құралы тек көліктерге арналған. Тұрғындар өтінішін видеоға түсіріп, мобильді қосымша айдарына жіберді. Кезекті топтаманы бірге тамашалайық. Пересечение улиц Нурмагомедова, Российской, не хватает светофоров. То есть стоит один светофор, но он только для машин, которые сворачивают налево или направо. А для пешехода светофора нет. То есть ориентируемся на красный свет. То есть мы идем на красный, можно сказать так. Объяснить ребенку это сложно, конечно. А дети ходят самостоятельно в школу, в 12-ю, в 18-ю здесь тоже переходят. Примите меры. Проспект Назарбаева 291, 293. Вот такая куча осталась с осени. Вот уже прошла зима. Вот настала весна. И вот такая вот куча вот этого всего вонючего мусора так до сих пор лежит. Неужели ее так никто и не вывезет? Будьте любезны, посодействуйте. На Катаева, 57, производились ремонтные работы. Был поднят асфальт, после чего образовалась яма и много мусора. Второй Павлодар. Возят мусор во всю катушку. Главное, здесь не только мусор, вот строительный мусор завезли. В карьере здесь роют песок, продают. Не сказать, что это легальная продажа песка. Вот. Но КамАЗы приезжают сюда не пустые, с мусором приезжают, с песком уезжают. Вот. Это вот Суворовское кладбище. Большая объездная между ЖБИ-4. Вот. Вот мусор строительный весь. Там вон коряги вывезли, как будто строительная фирма какая-то вот территорию очищает от деревьев. Жаңа су құбырына қосылу шарасына байланысты сәуірдің 4-ті бірнеше көпқабатты үй тіршілік нәрінсіз қалады. Бұдан бөлек, электр алпауыты жоспарлы жұмыстардың кесесімен бөлісті. Толығырақ коммуналдық ақпар айдарында. Мәшқұр Жүсіп көшесінде жаңа су желісіне қосылу жұмыстарына байланысты. Сәуірдің 4-ті Мәшқұр Жүсіп 2, Олжабай Батыр 43, 43 бөлшек 1 және Торайғыров 52, 54 мекенжайлары тіршілік нәрінсіз қалады. Қосылу жұмыстары бір тәулікке созылады. Ал жарық құралдарының ағымдағы жөндеу жұмыстарына байланысты Исин Алиев 29 ноябрь, Бекмаханов Астана шаршысындағы үйлер мен бизнес нысандар уақытша жарықсыз қалады. Жөндеу жұмыстары таңғы 9-дан түскі 12:00-ге дейін өтеді. Ақсуда Қазақстан Республикасы әскери теңіз күштерінің 30 жылдық мерейтойы тойланды. Бұл ретте ардагерлер стелла маңына сап түзеп, Ұлы Отан соғысы кезінде және бейбіт заманда қаза тапқан қазақстандық теңізшілерді еске алды. Ақсуда Қазақстан Республикасы әскери теңіз күштерінің 30 жылдық мерейтойы күні бойы атап өтілді. Бағдарлама бірнеше кезеңге бөлінді. Ең алдымен мұны қаладағы стеллада ардагерлер сап түзеді. Отан алдында қызмет еткендерді еске алу бір минут үнсіздікпен басталды. Мектеп оқушылары өлең шумақтарын оқып, жиналғандар гүл шоқтарын қойды. Это знаменательный праздник, прошло 30 лет.
Бұл айтулы мереке 30 жыл өтті. Біз бәріміз әлі де сапта тұрмыз. Шараның өзі осындай деңгейде өтті. Бізге Қазақстан жастары, балалар, спортшылар, әскери теңіз күштерінде қызмет еткен жігіттер қосылды. Олар мұндай мерекені жіберіп алмау керек. Қазақстан Республикасы әскери теңіз күштері 1993 жылы құрылды. Осы орайда ұйымдастырылған мерекелік іс-шаралар мәдениет сарайында жалғасын тапты. Бұл ретте әскери теңіз күштері тақырыбына орай көрме ұйымдастырылып, альбом жинақтары, құрал-жабдықтар мен жазбалар қойылды. Ардагерлер мен шараға жиналғандар концерттік бағдарламаны тамашалады. Өзіміздің қаламызда осындай бір үлкен шара ұйымдастырып отырмыз. Арнайы осы 30 жылдыққа орай қаламызда мына 2-3 жыл бұрын маяк ашылған еді. Осы барлығы біздің жаңағы әскери теңіз флотының ардагерлері арқасында. Шара барысында бірқатар азаматтар алғыс хаттармен марапатталып, оларға естелік сыйлықтары табысталды. Ал әскери теңіз күштерінің ардагерлері бүгінде жас ұрпаққа патриоттық тәрбие беру бойынша үлкен жұмыс жүргізуде. Альфия Омарова, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Барлығы асыға күткен Ертіс әзілкештер лигасы сахнаға қайта оралды. Осы жылы фестивальге қатысқандар арасында жас командалар көп. Ал кеш көркіне айналдырғандардың бірі қалалардан келген қонақтар. Толығырақ әріптесім баяндайды. Дәурен, знаешь, Криштиану Роналду почему всегда против Кока-Колы? Почему? Потому что он фанат Пепси. А знаешь, что Криштиану Роналду говорит, когда заходит в раздевалку? Что? Пацаны, у кого-нибудь есть зарядка на тайпсу? Ертіс әзілкештер лигасы осы жылы мерейтойын атап өтуде, сондықтан облыстың түкпір-түкпірінен қатысушылар жиналды. Бұл көңілді тапқырлар алаңына алғаш қадам басқандар мен білікті ойыншылар. Миша Выдем командасы өткен жылы чемпион атағына ие болған құрама, сондықтан бұл жолы фестиваль тұсауын осы жігіттер кескен болатын. Керемет кеш, көңілді. Ем бастысы пайдалы деп ойлаймын. Бүгін кеш өте қиын негізі. Көп күндер дайындалып, қазір сахнаға шығатырмыз. Кеш қонақтарына ұмытылмас әсерді Гараж Лимон, Дуэт Аймауытова құрамалары, Теміртау, Степногор және өзге де қалалардан келген әзілкештер сыйлады. Айгерім Талғат, Станислав Кекин, Ербес телекомпаниясы. Павлодар облысында аудиокітаптың тұсауы кесілді. Авторы мәдениет саласының үздігі Аспанбек Шұғатаев. Аталмыш жоба мәшһүр Жүсіптің 165 жылдығына арналды. Альфия Омарова жалғастырады. Сұлтан Махмұт Торайғыров атындағы Павлодар облыстық кітапханасында Аспанбек Шұғатаевтың «Мәшһүр жол» авторлық жобасының таныстырылымы өтті. Аудиокітаптың тұсауын аймақ басшысы Асайын Байханов пен «Мәшһүр Жүсіп» көпейілінің шөбересі Абай Шарапиев кесті. Сонымен қатар шараға зиялы қауым өкілдері ақын жазушылар қатысты. Аталмыш аудиокітаптың негізгі ерекшелігі барша кітап сүйер халықтың «Мәшһүр Жүсіп» көпейілінің өнерін тыңдай алатынында. Осы орайда баршаңызды осынау айтулы оқиғамен шын жүректен құттықтаймын. Аудиоформатта жасалған кітап философтың шығармаларынан, әңгімелері мен өлеңдерінен тұрады. Заман талабына сай үлгідегі нұсқа ұлы ғұламаның шығармашылығын халық арасында кеңінен насихаттау үшін жасалған. Бұл ретте автор «Мәшһүр жол» аудиокітабына 2 ай уақытын жұмсаған. Біздің қазақ көзімен оқып алмаса да, сол менің мәшһүр атамның сөздерін құлағымен естіп алсын деген ниет. Бұл кітаптың ішінде мәшһүр атамыздың барша өлеңдері, ғибратты сөздері, дін тұрғысында, ғылым тұрғысында осынау атамыздың қаншама еңбектері бар. Ғұламаның еңбектері жиналған аудиокітапты қолданушылар Play Market, App Store қосымшалар арқылы жүктеп алып, онлайн және офлайн форматта тыңдауға болады. Альфия Омарова, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Ақсуда алғаш рет «Алтын Сақа» фестивалі өтті. Шараға 170-тен астам қатысушы жиналды. Олар бес асық және асық атудан өзара сайысты. Салтанатты шараға түсірілім тобы барған болатын. Алдағы сюжетте. Ұлттық спорт түрін дәріптеу мақсатында «Алтын Сақа» фестивалі Моны қалада алғаш рет ауқымды ұйымдастырылды. Оған ауыл қала мектептерінен жалпы 174 қатысушы келді. Бұл ретте әр мектептен 6 оқушы білім беру мекемесінің намысын қорғады. Былтырғы жылы жаңа жылдың алдында Сергей Леонидовичпен кездестік. Ол маған сондай ұсыныс берді. Балаларға арналған осы асық ату бес асық жарысын өткізейік деп
сон бірінші 90-да жоспарладық. Енді бүгінгі күні біздің жоспарымыз іске асырылды. Барлықтарыңызды осы атаулы оқиғамен шын жүректен құттықтаймын. Фестивальде бірінші күні ауылдай мақтан келген қатысушылар ойнаса, келесі күні қала оқушылары өз арасында түсті. Бұл ретте бойжеткендер 5 асыққа қатысып, 2 билеттерін сынады. Ол 12 турдан тұрады. Әр кезеңнің өзіндік ерекшеліктері бар. Ал жігіттер қауымы асыға туда мергендіктерін көрсетті. Барлық қатысушылар қызу дайындықпен келген. Мен 5 асықты 5-ші сыныптан бастап ойнаймын. 5 асық қолдың икемділігіне, шапшаңдығына үйретеді. Негізі басында қиын болды, бірақ қазір үйрендім. Бізге мұғалім өзін таландырады. Бірінші орынға еленіңдер. Солай. Жақсы дайындық. Асық ойынын дәріптен мақсатында біздің мектебіміз түрі іс-шаралар ұйымдастырып жатады. Соған өзім белсене қатысамын. Осы жарысқа да қатысып отырмыз. Өзіміздің мектебіміздің намысын қорғау мақсатында. Жалпы біздің асық ойнау өзіміздің жеке дара стилімізде бар, өзіміздің тактикамызда бар. Бүгінгі жарыста белсене қатыса отырып, жүлделі орын аламыз деген сенімдеміз. Фестивальдің қорытындысына келер болсақ, ауыл аймақтар арасында Қызылжар, Үштерек қала бойынша нөмірі 4-ші мектеп пен Шлембаев атындағы мектептің құрамасы топ жарды. Жеңімпаздар кубоктер, медальдері және ақшалай сертификаттармен марапатталды. Альфия Омарова, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Алматы қаласында батуттық гимнастикадан ел чемпионаты мәресіне жетті. Жарыс қорытындысы бойынша павлодарлық Алина Сарсенбаева жұптық секіруде алтын жеңіп алды. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Всем здравствуйте! Сегодня твой день, и мы начинаем работу в прямом эфире. Тікелей эфирде жақындарыңызға сәлем жолдап, туған күнімен құттықтап, жай ғана бүгінгі күніңіз қалай өтіп жатқанымен бөлісе аласыз. По будням с 13 до 14.00. Поздравления, розыгрыши, викторины и необычные гости. Звоните 55 76 40. И любите же пожалуйста, хрыф номерыне хабарласыңыздар. Делитесь своим настроением. Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз. Пусть твой день станет лучше вместе с телекомпанией «Ирбис». Сенің күнің тек қана жақсылыққа толы болады. Демалыс күні Павлодарда футболдан Қазақстан премьер-лигасының кезекті туры өтті. Ақсу клубы Мақтааралға қарсы кездесуде чемпионаттағы алғашқы жеңіске қол жеткізді. Чемпионаттағы үзілістен кейін Ақсу сапына жаңа ойыншылар қосылды. Беларусь елінен голкипер Александр Гутор және форвард Андрей Соловей. Күшейтілген ұжым Мақтааралға жылдам гол соғуға асық еді, бірақ ойындары жүрмеді. Нәтижесінде қарсылас есепті бірінші болып ашады. Күтпеген гол өткізіп алған ақсулықтар әбігерге түсіп қалғаны байқалады. Тек екінші таймда ғана интрига қайта жанданды. Нәтижелігімен көзге түскен Тони Сильва. Есепті теңестірген ақсулықтар жеңістің ауылы алыс емес екендігін сезініп, қарсылас қақпасына соққыларды жаудыртады. Сондай қауіпті сәттердің бір әсерлі голға айналады. Ислам Жылыфтың ассистін ұтымды пайдаланған Мирас Тұрлыбек суырылып шығып Мақтааралдың қақпасын тесіп өтіп жанкүйерлерге жеңіс сыйлайды. Павлодарлық Ақсу үшін бұл алғашқы жеңіс. Матчты көруге келген 2500 адам үшін бұл әсерлі ойын болды. Біздің көрермендердің арқасында деп ойлаймын, ол жеңіс. Мынандай суыққа қарамастан бізге жылы қолдау көрсеткендер үшін алғысым шексіз. Енді бұл ойын болғаннан кейін өкінішке орай бірінші таймда жіберіп қойдық. Бірақ балаларға алғысым айтам. Қолдарын түсірмей және де екінші таймға өзімізді шабытымыз ары қарай қолдап, бір емес екі гол соғып, осы павлодарға жеңіс сыйлап отырдық. Перестановка футболистов сыграла очень огромную роль. Үзілістегі ойыншыларды ауыстыру елеулі әсер етті. Тони Сильва оң жақ қапталға ауысып, Мурза ойынға қосылды. Онсыз да қорғанысқа отырып алған қарсыластар тіпті айып алаңнан шықпай қойды. Қуанышқа орай жеңісті жұлып алдық, лайықты жеңіске қол жеткіздік. Ақсу еншісінде 4 ұпай, әзірге команда 10-шы орында. Келесі матчты павлодарлықтар сәуірдің 8-і күні сырт алаңда оқжетпеске қарсы өткізеді.
Паладар волейбол клубы ұлттық лиганың финалына шықты. Команда үшін бұл өте маңызды нәтиже. Жерлестеріміз алматылық буревестник ұжымын қапы қалдырды. Жартылай финалда командалар екі жеңіліске дейін ойнады. Павлодарлықтар бұл кезеңде алматылық буревестникті артта қалдырды. Қос матч Ертіс өңірінің 1-3 есебі бойынша жеңісімен аяқталды. Басқа шыпта Павлодарға қарсы шығатын команда анықталуда. Онда Атырау мен Тараз күресіп келеді. Қазақстанның батысына сәттілік бұрылып, олар ақтық сынға шықты. Осылайша финалда Павлодарға қарсы мықты Атырау жүмі өнер көрсетеді. Финалдық матчтың өту мерзімі анықталуда. Қол добынан ұйымдастырылған финалдық ойын драмаға толы өтті. Мектеп оқушылары жарысының ақтық сынында қалалық командаға қарсы ауылдықтар шықты. Финалда Павлодар командасының намысын 21-ші мектеп оқушылары қорғады. Оларға қарсы Чернолес өкілдер шыққан. Тартысты матчта қос ұжым тактикалық тұрғыдан бір-бір жеңбекші болды. Нәтижесінде жарыс қожайындар жеңісті тойлады. Все время меня держали там. Они хорошо защищались. Вратарь был хороший. Игрок один там под 10-м номером хорошо тоже играл. Тебя, говоришь, держали. Ты прям опасен, да, на поле? Ну да. Почему? Ну, я хожу в спортшколу специально там. Хорошо играю я. Ну и там в своей команде я был лучше, там хорошо играл. Чернорец қауылының өгілдері жеңілісті дәмін сезіліп, көз жасына бой берді. Олар финалға дейін барлық қарсыластарын ұтқан еді. Мы сотрудничаем с научно-практическим. Біз ғылыми тәжірибелік орталықпен екінші жыл жұмыс істеп келеміз. 7-8 және 5-6 сыныптар арасында лига ұйымдастырылды. Үздік үштікті Тереңкөл командасы қорытындылады. Олар басқа да мықты ұжымдарды артта қалдырған. Екібастұздың спорт ардагері ел чемпионатынан алтын медальмен оралды. Ауыр атлетикадан біріншілік Петропавл қаласында мәресіне жетті. Дүбірлі додаға 300-ге жуық спортшы қатысты. Бас жүлдеге Қаныбек Масақбаев қол жеткізді. Тағы бірнеше жерлесіміз жүлделі орындарға жайғасты. Бұл уақытта кіші ракетка шеберлері қалалық жарыстың үздіктерін анықтады. Астана, Павлодар, Екібастұз және басқа да қалалардан келген 150 шағын ракетка шеберлері қазір беделді турнир аясында ойнауда. Теннис бұл моториканың, байқаудың, реакцияның, сезу қабілетінің, доптың траекториясы мен қарсыластың әрекетін болжаудың жақсы дамуына зор септігін тегізеді. Қатысушылардың бірі осы спорттың емдік ерекшеліктері туралы да айтып берді. Я занимаюсь теннисом уже 2 года. 2,5 года. Теннис я выбрала, почему? Потому что у меня зрение плохое, и я услышала то, что в теннисе можно улучшить зрение, и тут отрабатывается ловкость и интерес. А зрение-то улучшило в итоге? Да. Серьезно? Да. У меня было -3, а сейчас у меня -1. Ойын барысында доптың траекториясы өзгереді. Ол жақын жерде де алыста да болады. Бұл көру қабілетіне және бала психикасына жақсы әсер етеді. Настольный теннис в данное время очень сильно развивается. Қазақстанда үстел теннисі жақсы дамып келеді. Федерацияда сәйкесінше барынша қолдау танытуда. Жарыс енді ғана басталды. Дегенмен алтын медальдер үшін күрес қазірден басталып кеткендей. Суырылып шыққандардың ішінде павлодарлықтардың саны басым. Спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды. Алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Күннің басты оқиғалары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамбет Айғожа, жақсы күндерде жолыққанша.